тәжірибесі бойынша сиыр жылы босағадан аттайын деп тұр. Бұл жануарға қазақ тек азық ретінде қарайтынын білеміз. Тіпті аңыз ертегілерінде жылқы мен қой секілді жиі кездесе бермейді. Бұның сыры неде? Бүгінгі бағдарламада қазақтың сиырға деген көзқарасы туралы тарқатып айтатын боламыз. Сыйыр қой мен ешкіден кейін адамзат қол үйреткен алғашқы жануар. Аша тұяқты, қуыс мүйізді, күйіс қайрат. Ең көне сүйегі біздің заманымызға дейін 7000 жылдықта Түркияның оңтүстік Анадолы жерінде табылған. Мүйізді ірі қараның түбі жабайы турлар. Біздің дәуірімізге дейін мыңдаған жылдар бойы Еуропа, Азия, Африка құрлықтарында кең тараған. Тарих қойнауына тереңінен үңілсек, қыпшақ, түргеш, сақ тайпалары қой жылқымен бірге сиырды асыраған екен. Бірақ бұл түрлік кең тарай қоймаған. Себебі ыстық пен суыққа қой мен жылқы секілді төзімді емес. Қыста тебіндей алмайды, жылы қора керек. Оған сусамырлығын қосыңыз. Сондықтан болар қазақ ауыз әдебиетінде аңыз әфсаналарында бұл үй жануары сирек кездеседі. Естеріңізде шығар. Ерте-ерте-ертеде сиыр өте жүйрік болыпты. Жылқымен жарысып, озып келе жатып жолда сасық су ішіп, шаба алмай қалыпты дейтін мазмұнда ертегі бар еді ғой. Одан басқасы қаперде жоқ. Ерте заманда Ерназар деген кісі болыпты. Ерназардың өзі бай болыпты. Қора толған қойлары болыпты. Матау толған түйелері болыпты. Өрс толған жылқылары болыпты. Ерназардың 8 ұлы болыпты. Қазақтың қай ертегісін алсаңызда, байларды сипаттағанда табын-табын сиыры болыпты деген тіркес аталмайды. Тіпті төрт түлікке қатысты мақал, мәтел, тәмсіл сөздерде де сиыр жағымсыздау сипатталады. Мысалы, сүзеген сиырға құдай мүйіз бермейді. Жаман кісі тақпақшыл, жаман сиыр соқпақшыл. Сиыр сүйкенбей жүрмес. Арық сиырға жуан мүйіздің керегі жоқ. Бұқада қайын, сиырда төркін жоқ. Тіпті қазақ епсіз, жан-жағына қарамайтын олақ адамға не болды сиыр ұқсап деп кіжінеді. Жағымды жағы да бар, үйінде екі әйелің болса ойран, екі сиырың болса айран деп зеңгі баба түлігінің аққа жарытатыны жақсы жеткізілген. Расында сиыр төрт түліктің төресі болмаса да, ауыз толтырып айтарлық пайдасы бар жаратылыс. Еті мен сүті жеңсік ас, терісі бұлғары, тезегі отын. Бұл жануардың тағы бір ерекше қасиеті сезімталдығы дейді жылнамашы Қалымбек ақсақал. Мен осыдан бір 20 жылдай бұрын ала жидеде болдым. Ала жидеде елдің бәрі біледі. Суы жоқ, колонкамен ғана су ішеді. Ал малдарға түгел сол шелек-шелек су тасып отырады. Сонан үйдің қасында ылғи бір сиырын сол үйдің қасына жата береді тұғын бір шиінің түбіне. Сонан балаларға айттым, балалар осы жерден бір құдық қазыңдар, су шығар ма екен деп. Айтқандай балалар бір жұманың ішінде құдық қазып шығардық. Тазы әйбе тұшшы су шықты әлі, сиырын жатқан жерінен. Міне мен әлгі содан бері мен сиыр малын сонша бағылап, оны содай сезімтал екенін сезетін содан бері. Өте сезімтал. Шөлетке тап болғанда сиырды жіберіп, ол топырағын қопсытқан жерді қасса, су көзі табылатыны қазақы даналықтың бір парасы. Бұнда ертегі де бар. Қазақ үшін ірі қара шөл басар, азық, ет, тері. Сирек жағдайда көлік ретінде пайдаланады, соқаға жегеді. Мысалы, 20-шы ғасырдың басында өмір сүрген атақты бай Қали Ордабаевтың ірілігі сонша жылқының белі шыдамайды екен. Түске дейін бір өгіз, түстен кейін бір өгіз мінген екен деген аңызға бергісіз әңгіме әлі айтылады. Сонымен қазақ сиырға мал деп қана қарайды. Оқыраласа, аяғын басып кетсе, қарасан келгір деп қамшысын ала жүгіреді. Обалды ойлап сипай сабайтын қазекеңнің қара сиырды қуып жүрген индустар көрмесін деңіз. Талып түседі. Өйткені Үндістанда ол құдай. Кәдімгі жылан, маймыл, піл секілді көп құдайдың бірі. Сондықтан қастерлейді, табынады. Жонглейдің көгіне тойып алған 2-3 сиыр жол үстіне жапа тастап келіп, жалп етіп жата кетсе, көліктер олар кеткенше күтіп тұрады, немесе айналып өтудің амалын іздейді. Шыбық сындырып алып, шықпыр тағусаң, сотталып кетуі мүмкін. Сиырдың да адам секілді құқығы бар. Алда-жалда қағып кетсе, жүргізуші айыппұл төлейді, не бас бостандығынан айырылады. Үнділер сиырды неге сонша құрметтейді? Оның бірнеше жауабы бар. Ең
басы діни наным. Үнділердің басын бөлігі индуизм ұстанады. Ол дінде сыр киелі. Ежелгі үнді жазбаларында Сурабхи деген қасиетті жануар болған деген дерек бар. Жергілікті халық сол Сурабхидің бір бөлшегі әр сырдың бойында бар деп ойлайды. Егер шын ықыласымен сырдан сұраса, Құдай кез келген арманын орындайдымыз. Оның үстіне сыр о дүниенің пырағы. Қайтыс болған индус шумаққа сыр рухының құйрығынан ұстап кіреді. Көп қолды Шива Құдайдың Нанди деген бұқаға мініп жүретіні тағы бар. Енді бір нұсқасында Вишну атты Құдай жерге түсіп, Кришна деген бақташының кейпіне еніп, сиыр баққан деседі. Сондықтан да Үндістанда бақташының мәртебесі жоғары. Кришнаның ісін жалғаушы, Құдайдың сүйген түлігін бағушы ғой. Бірақ күн ұзақ, мүйізді Құдайлардың соңында салпақтап жүргенмен жарып кеткен бақташы жоқ. Өйткені жалақысы аз. Малын бақтырушылар Құдайдың күтушісі болған адамға айлықтың не керегі бар деп ойлайтын секілді. Бұл жағынан қарасақ, үндінің сиыршысынан Американың сиыршысы талай вестернге кейіпкер болған ковбой әлде қайда бақуатты, әр бақытты. Мына қызықты қараңыз. 2003 жылы Үндістан билігін осында ұстап отырған Бхаратия Джаната партиясы сиырды мемлекеттік қорғауға алу туралы заң шығарды. Осы заңның кесірінен алмас сатушы Джулбай Раджпут деген адам бар байлығынан айырылды. Оқиға желісі былай өрбіген. Кәсіпкердің сатайын деп түйіп қойған 1722 асыл тасын сиыр дорбасымен қоса жеп қойған. Қарасан келгір 780 миллион доллардың асыл тасын асай салған ғой. Басқа біреу болса пышағын ала жүгіріп сиырды ақтарып тастар еді. Шырпыр болған Раджпут өйте алмайды. Заң бойынша не ұруға, не союға болмайды. Амалы таусылған миллионер әлгі сиырдың жапасын аңдып, алмас терімен айналысыпты. Сөйтіп 300 түйірін ғана тауып алған. Бұл не несие жапқанға, не салыққа жетпейді. Раджпуттың жағдайы Үндістан газеттеріне жарияланды. Бірақ парламент сиырға адал еді. Жануарды сойып, қарнын ақтаруға рұқсат бермейді. Қарызға белшеден батқан Джулбай Раджпут асылы бөледі. Испанияның Коррида ареналарында найзаланып, қан жоса болған туыстарына қарағанда үндістандық сиырдың арманы жоқ. Мадхья Прадеш штатында тұратын таксиші абайсызда сиыр қағып өлтіріп, ақсақалдар оны да ауылдасында түгел жазалған. Таксишіге туыс жүз еркектің шашын тақырлап сыпырып тастапты. Олар бұған ренжімес, қайта аман болса басым тағы шығар шашым деп түрмеге түспегендеріне қуаныпты. Сырға табынудың зор үлгісін яхудилер көрсетті. Алтын торпақтың әңгімесі әлемдегі классикалық әдебиеттердің сюжетіне айналды. Бұл Мұса пайғамбар бауырларын перғауыннан құтқарып, Қызыл теңізді кешіп өтіп, 40 жыл құм кезіп, құлдық санадан құтылған ел молшылыққа кенеліп, рахатқа бата бастаған кезде болған оқиға. Бір нұсқасы жаратқаннан аян алып, молшылыққа кенелген елдің атынан алғыс айту үшін Мұса пайғамбар Тұр тауының басына 30 күнге аттанады. Сол аз уақытта інісі Харон пайғамбар халыққа ие бола алмай, қағанағы қарық яхуделер оны мойындамай қояды. Құдайға жалбарынған Харонға қасиетіңді байқат, бұзауламаған сиыр етмен өлі адамды шықта деген хабар беріледі. Ол солай істейді. Сиыр етмен шықтаған марқұмның ұшып тұрған көрген халық қайран қалысып, шын құдірет осы екен ғой десіп, бар алтынын жинап сиыр мүсінін қояды. Оралған кезде алтын торпаққа топырлай жалбарынып жатқан жұртын көріп Мұса пайғамбар қатты ашуланыпты. Сөйтіп сиыр Құдай индуизмде ғана емес, иудаизмге де із қалдырған. Шаруаның бір пірі Зенгі баба. Сиыр берсең, сүттей бер өңкей мама. Кең өріске шұбыртып, өзің бағып, кешке жақын қотанға әкеп қама. Тағы бір тілек тілейін, бергеніңді білейін. Қош жегуге жарамды ылғи бойшаң өгіз бер, жұп жұбымен егіп бер. Бұқалары әукелі, шүйделері білеудей, аяқтары тіреудей, әр түстен ыңғай сегіз бер. Сәйгел тисе мөңкіген, оқыра тисе жөңкіген, алабасшы бестірген, мұрынын тура тестірген, құйрығында шоғы бар, жапалап тастары тағы бар, саздау жерге тоқтаған сиыр деген мал екен. Дауысы бар азандай, желіні бар қазандай. Мүйізі бар жылтылдақ, буыны бар сыртылдақ. Зенгі баба баласы сиыр бассын үйіңді. Сиыр басса үйіңді,
сыймай бастын үйінді. Қазақ сиырдың пірі Зеңгі бабадан малының амансау өсіп көбеуін сұрайтын бата. Зеңгі баба деген кім өзі? Өмірде болған ба деген заңды сұрақ туындайды. Аңызға сенсек болған, оның нақты туған жылы белгісіз. 12-ші ғасырдың соңы мен 13-ші ғасырдың басында өмір сүрген деген болжам бар. Зеңгі де көптеген баптар секілді қазақ даласына ислам уағыздаған. Зеңгінің түп нәсілі араб болғандықтан денесі қара, сүйегі ірі болған екен. Мұндай қара адамдарды Зеңгі деп атайтын қазақ жыр дастандары білеміз. Ғазірет әлімен Дариға қыздың күресіндегі мұна жолдар естеріңізде шығар. Таудай боп Зәңгі келді пілге мініп, аяғы піл үстінде сүйретіліп, Дариға қаһарланып лақтырғанда сүйегі күл-күл болды, күйретіліп. Зәңгі баба қазақ сахарасында сиыр баққан екен. Ол жота басында отырып намаз оқыса, сиырлар еріліп тұрып қалады екен. Құдды бір қожайынның ғибадатын бұзбайық дегендей намаз біткенше табжылмайды. Осыны байқаған халық сиырды Зеңгі баба түлік атап кетті. Зеңгі бабаның кесенесін Әмір Темір тұрғызған деген дерек бар. Аңыз бойынша кесенені түнде қараөгіз келіп құлатып кете береді екен. Бір күні Әмір Темірдің түсіне Зеңгі ата кіріп, менің пірім Қожа Ахмет Яссауидің басына кесене тұрғыз дейді. Яссауи кесенесі бой көтерген соң қараөгіз келуін тоқтатқан деседі. Жергілікті халық арасында Зеңгі баба мен Әмбар бибіден туған Айша бибі туралы да аңыз хикаялар жетерлік. Аңыздан ақиқатқа қарай ойыссақ, осы күні сиыр әлем үшін құнды жануар болып тұр. Сүт, ірімшік, май секілді тағамдар сұранысқа ие. Етіне де тапсырыс көп. Әсіресе жас малдың мәрмәр етін алушылар көбейіп келеді. Соңғы статистикалық мәлімет бойынша сиыр өсіруден алдыңғы орында Бразилия тұр. 215 миллион бас. Екінші орында Үндістан, үшінші орында ақш 83 миллион бас пен Қытай 4-ші орында. Тіпті ет өндіруден әлемдік аренаға шыққан Моңғолияның қарқыны да қайран қалдырады. Бұл елде мал бас 70 миллионнан асты. Моңғолдардың осыдан 30 жыл бұрын ғана теңселіп тұрған экономикасын көк-өгіз өрге сүйреп шығарып, Еуразияның лидер етті. Небәрі 3 миллион халқы бар елде 5 миллиондай сиыр, 50 миллионнан аса қой ешкі бар. Сиыр 4 миллионнан асады. Баяғы қазақтарша есептесек, әр моңғолдың 1-2-ден сиыр жылқысы, 10-10-нан қойы бар. Салыстыру үшін айта кетейік, 18 миллион халқы бар Қазақстанда 8-ақ миллион сиыр бар. 2 қазаққа 1 сиыр. Бірақ мұнай тез бітетінін, мал береке екенін кеште болса түсіндік қазір. Ұсақ малда, ірі қарада көбейіп келеді. Бір Алматы облысының өзі биыл 3000 тоннадан аса ет экспорттапты. Етке келетін болсақ, мал бордақылау алаңдары бойынша бізде міне қазір облыста 3200 тонна ет экспортталды. Бұл экспортталып жатқан жағдай Қытай мемлекетіне, Вьетнам мемлекетіне, сонымен өзіміздің көршілес мемлекеттер, жаңа Өзбекстанға сол жерге экспорт, ірі қара малы экспортталып жатыр. Қазақстанның ірі қара шаруашылығын дөңгелету мақсатында Ауыл шаруашылығы министрлігі тауар өндірушілерге субсидия беруді қолға алған. Олар бірнеше бағыт бойынша жүзеге асады. Біріншісі селекциялық асылдандыру. Облыс аумағында Герефорд, Ангус, Сантагер тұқымдары көп өсіріледі. Ал сүтті бағытта шаруалар Алатау, Симментал, Галышкиндерді асырайды. Селекциялық асылдандыру жұмысына бір аналық басқа 10 мың теңгеден жай товарный сиыр дейміз ғой, тауарлық сиырларға. Екінші асыл тұқымды малдар, асыл тұқымда аналық басқа 15 мың теңгеден төленеді етті бағыттағылар бұл. Асыл тұқымды малдар сатып алғанда өзіміздің отандық болса етті бағыттағы 150 мың теңге төленеді, а сүтті бағыттағы отандықты сатып алғанға 200 мың теңгеден төленеді. Ал шетелден алып келгенге сүтті бағыттағы 400 мың теңге, өзімізде етті бағытта 225 мың теңгеден субсидияланып жатыр. Біз түсірім тобымен Көксу ауданына қарасты 10 жылдық Қазақстан ауылындағы Сұлтан шаруа қожалығына ат басын бұрдық. Мұнда қой да, жылқы да, сиыр да бар. Басымдықты Зеңгі баба төліне берген. Қожалықтың 150 басқа арналған бордақылау алаңы және қасапханасы бар. Әзірге тек 90 басты ұстап отыр. Мемлекетке жүгінбеген, ешқандай көмек алмаған. Әлегі көп саланы таңдаған кәсіпкер шөптің қымбаттауы қалтаға айтарлықтай салмақ салды дейді. Кормового комплекса становится все тяжелее. Сено дорожает, корма дорожает. Соответственно, и мясо должно быть стоить не 1800, не 2000, а 3-4 тысячи. Ну, судя по кормам, по отношению, сколько мы вкладываем сюда, соответственно, должно и мясо тоже подскочить. Ну, к этому мы стремимся и призываем правительство.
Ақыреттен қорыққан күні ағылмас, әлекпеден қорыққан сиыр жимас деген мақал осындай да айтылса керек. Шаруа қожалығының иесі алдағы жылы құжатқа қатысты мәселелерді шешкен соң мемлекеттің қолдауына жүгінем деп жоспарлап отыр. Осыдан 5 ғасыр бұрын жазылған Өтей бойдақ Тілеуқабылұлының шипагерлік баян атты кітабы бар. Ол кітапта сиыр жылы туғандарды былай деп сипаттап жазыпты. Маңғаз. Бұл жылдағылар сусағыш, тамақсау, бірақ зілсіз, кексіз, қарекеті бір тоға, көмбіз, оңайлықша сөз өтпейтін, жау тескенде айғай аттанын естісе, не қан көрсе, намысы қозғыш, өлген тірілгеніне алдартына қарамайтын, бірі қалмай атқа қонатын, не жеңіп, не өліп тынатын, досқа адал, ақ пейіл, ер көңілді желбетпес сабаздар. Биыл мүшелге толатындар Өтей бойдақ атамызбен келісер, келіспес, бірақ өздерін бір байқап қойса болар. Мүмкін ашуланса, қызыл көрген бұқадай жапырып жіберетін мінезі бар шығар. Тағы бір ескере жүретін жайт, бұл жылы туғандарға ірі қара бауыздауға болмайды. Сиыр жылдарында қазақтың басынан қандай атаулы оқиғалар өтті екен? Хронологиясына үңіліп көрейік. 1889 патшаның село мещандары мен адамдарын қазыналық жерлерге қоныс аудару туралы жарлығы шықты. Қазақтың жерін тартып алу саясаты мықтап жүзеге аса бастады. 1901 Орынбор-Ташкент темір жол салынды. Шойын жол арқылы Азия байлығын шетел асыру саясатының бастамасы еді бұл. 1913 Ахмет Байтұрсынов пен Міржақып Дулатұлы қазақ газетін ашты. Ол ұлт ықыласына бөлінген басылымға айналды. Бұдан кейін пайда болған барша елшіл газет журналдар осы қазақтың шекпенінен шықты. 1925 қазақты қынадай қырған жауыз Филипп Голощекин билікке келді. 1937 Қазақстанда репрессия басталды. Ұлт қаймақтары халық жауы деген жалған жаламен ату жазасына кесілді. Бұл қазақ үшін аса ауыр жыл болды. 1949 29 тамызда талай жанның тағдырын құртқан, талай ұрпақты мүгедек қылған Семей полигонында алғашқы ядролық сынақ жасалды. 1961 қазақ жеріндегі Байқоңыр айлағынан тұңғыш рет Юрий Гагарин көкке көтеріліп ғарышты бағындырды. 1997 Қазақстанның астанасын Алматыдан Астанаға көшіру туралы жарлық шықты. 2009 жалпыұлттық санақ өтті. Халық саны 16 миллионға жетті. Не дейді? Күн күнің шыққанын бірінші және бұрын көрсе, сол жылбасы болады дейді. Күнді менен бұрын кім көреді? Бәрінен биігін мен? Мен көремін. Түйеке, бұйырса әрине сен көрерсің. Күн шыққанша қашан? Әлі ерте ғой. 12 жыл сайын мүшел есептеуді қазақ халқы жыл қайыру деп атайды. Халқымыз тепе-теңдікті жақсы көреді. Бағзыдан жыл сана 6 арам, 6 адал жануардан есептеледі. Қазір осы рет бұзылып тұрғандай. Мысалы, сиыр, қоян, жылқы, қой, тауық 5 адал. Тышқан, жылан, ұлу, доңыз, ит, барыс, мешін 7 арам. Байқайсыздар ма? Сиыр бастаған адалдарды арамдар басып тұр. Осы тұста мешінді маймыл деп жүргеніміз бекер деген тұжырымдар жөн бе дейсің. Оның су жәндік екенін түсінсек, арам мен адал теңеседі. Қытайды жаулап алғанда Бейжіңді хан балық деп атап жіберген түркілер үшін су жәндігінің орны ерекше. Оның үстіне түбі бір әзірбайжандардың жыл санағында балық бар. Түркілердің 12 жылдық күнтізбесін қытайлар қабылдағаннан кейін көп нәрсе шатысып кеткен. Ұлу әні бөріміз айдаһарға, айбар барысымыз жолбарыс байқуға айналып шыға келді. Уақыты келгенде бұл да түзелер. Қазір коронавирустан қорқып қалған елді келер жыл қандай болар екен деген сұрақ көбірек алаңдатар анық. Біз үшін жаңа жыл 22 наурызда кіреді. Жылнамашылар сол датаның аптаның қай күніне тура келгеніне қарап болжам жасайды екен. 21 жылы Мауыл дүйсенбіге кіреді екен. Дүйсенбіге кіргенде келесі жыл болады ғой енді. Жауын шашын көп болады. Өнім жақсы. Таулы жерде жер сілкіні жиілейді дейді. Ұстақ жемді үсік кетуі ықтимал деп болжам екен 21 жылға. Осы болжамды енді қалдекен баяғдан бері біліп болжап ауырай дерттеп келетін қалық қой. Тышқан жылында вирустың салдарынан інге тығылған жәндіктей үйден шығу мұң болды, қуаңшылық жайлады. Жылнамашының болжамына сенсек, сиыр жылы жақсылығымен келетін секілді. Сөйтсекен, маңға жануар жамандықты жапыра басып, надандықты сүйкей құлатып, маң-маң басып кірсін. Жылдың ойранынан айраны көп болсын.
жылы тек қазақ үшін ғана емес, күллі әлемге ауыр болды. 2021-ге ел үмітпен қарап отыр. Зеңгі баба тұқымы әлемге келген кесапатты мүйіздеп қуып тастаса екен деп тілейік. Сиыр сүтті жыл құтты болсын.